Шымкенттен ел астанасына медициналық бетперделер мен антисептиктер жіберілді. Бұл оңтүстіктен ел ордаға жолданып отырған алғашқы көмек емес. Ал осыған дейін басқа өнім тіккен фабрикалар жұмыс бағытын өзгертіп, халықты маскамен қамтамасыз етуге кірісті. Мына қаптардың ішінде саудасы қызып тұрған тауар жатыр. 50 мыңнан астам қорғаныс бетпердесі бүгін жабық қалаға жеткізіледі. Коронавирус індеті шыққалы халық жаппай медициналық бетперделерді сатып ала бастады. Қарапайым заттар дәріханаларда жоғары сұраныстағы тауарға айналды. Шымкент қаласының әкімі Мұрат Айтеновтың тапсырмасымен жергілікті фабрикалар жаппай бетперде тігуге кірісті. Ортақ іске волонтерлер де жұмылды. Шымкент қаласы әкімдігі халықты жұмыспен қамту орталығының мамандары осы мынау Наурыз мерекесінде белгіленген мереке күндерін тиімді пайдаланып, мына қаладағы Гауһар тігін фабрикасында болды. Одан бөлек нөмірі 5-ші колледжде болып, өздерінің жаңа волонтер жылына орай мына бетперде тігуге өздерінің жаңа жәрдем берді. Бұл бетперделерді жуып, үтіктеп, қайта қолдануға болады. Алдағы уақытта өндіріс көлемі артпақ. Қазір қаладағы медициналық мекемелерде қорғаныс құралдарына тапшылық жоқ, дейді арнайы сала мамандары. Сондай-ақ, дәл осы зауыттан елордаға 3 тонна антисептик жіберіледі. Кейбір тауар түріне сұраныс артты, мысалы антисептиктерге. Бұған дейін біз тәулігіне 1 тоннадан аса өндірсе, енді 6 тоннаға дейін арттырып отырмыз. Өндірушілер карантиндегі қалаларды әрі қарайда қорғаныс құралдарымен қамтамасыз етеміз, дейді. Ал жергілікті әкімдік қаладағы дәріханаларда медициналық бетперде мен антисептиктерге тапшылық болмайтынын айтады. Назира Мырзахметқызы, Катерина Попкова, Шымкент, Хабар 24.